Assalamu alaikum достар. Бүгін сіздермен біз үй жағдайында пицца дайындайтын боламыз. Ол үшін бізге керек заттар ұнымыз, және де сүтіміз, және де аштығымыз қажет болады. Мінекей біз ұнымызды електен өткізіп дайындап алдық. Енді біз үстіне аштығымызды қосып, жақсылап қосып аламыз. Және де жақсылап араластырып аламыз. Ұнымызды. Мінекей жақсылап араластырып алдық. Енді біз сүтімізді құйып, нанымызды илейміз, қамырымызды. Мінекей қамырымызды илеп жатырмыз. Мінекей қамырымызды илеп болдық. Енді біз 1 сағатқа бетін жауып, жылы жерге қойып қоямыз. Мінекей біздің қамыры дайын. Енді біз бұларды тағы да 5 минутқа тындырып аламыз да оқтаумен жаямыз. Мінекей жайып формаға келтіріп аламыз біркелкі қылып. Оқтаумен жайсаңыздар жақсы, біркелкі форма болып шығады. Мінекей формамызға салдық. Және де шетін өстіп қайырып аламыз. Себебі ішіндегі заттарымыз суы сыртына шығып кетпеу керек. Өйткені біз помидор, сыр бәрін қосамыз. Сол үшін өстіп шетін формаға келтіріп алдық. Мінекей енді біз ішіне салмасын дайындаймыз. Ол үшін бірінші біз майонез жағып аламыз. Мен бұл үй жағдайындағы майонез. Мен оның ссылкасын астына қалдырып кететін боламын. Үстіне кетчупымызды жағамыз майонездің үстіне. Мінекей кетчупымызды жағамыз. Және де енді үстіне салмасын салатын боламыз. Мен қызанақты пайдаланатын боламын. Және де үстіне саңырауқұлақты пайдаланамын. Бұл магазиннен алынған саңырауқұлақ. Сіздер кәдімгі қораптағы сақталған саңырауқұлақты пайдалансаңыздар да болады, кептірілген саңырауқұлақ. Мінекей помидорымыз бен саңырауқұлақ салып алдық. Енді үстіне үккіштен өстіп сырымызды біркелкі етіп үстіне салып шығамыз. Үккіштен өткіздік. Мінекей енді біз осыны міне дайын. Енді біз духовкада 35 минутта пісіріп аламыз 180 градуста. Мінекей біздің пиццамыз дайын. Сіздер де үйде жасап көріңіздер.